Қарға ауыл өмірі мен адам табиғатының қарапайым көріністері арқылы терең әлеуметтік философиялық ой қозғайтын ерекше шығарма. Автор бір қарағанда қарапайым егінді бүлдірген қарғамен күрес туралы оқиғаны суреттей отырып, адамның ішкі қатыгездігі мен рухани дағдарысын ашып көрсетеді. Шығармада басты кейіпкер Жәкем есімді ауыл азаматы елді қайта көтеруге ниеттеніп күнбағыс егіп шаруа бастайды. Бірақ оның еңбегіне зиян келтірген қарғаларға қарсы күресі біртіндеп шектен шығып қатыгездікке айналады. Ол қарғаларды азаптап өлтіреді, дауысын магнитофонға жазып егіннен үркітпек болады. Бұл әрекетті көрген бала да еліктейді. Қызықты факт, бір сәтте бала қарғалар адамның тілінде сөйлегенде етіп елестетеді. Бұл баланың ар ұжданының күресі, онымен бейкүнә жанның мейірім мен қатыгездік ортасында қалғанын білдіреді. Қарға жай құс емес, адамзаттың қатыгездіктегі айнасы. Неге оқу керек? Бұл шығарма әрбір ісіміздің салдары болатын, бейкүнә жанға жасалған зұлымдықтың түбі өзімізге тиетінін еске салады. Адам мен табиғаттың байланысын, баланың рухани жарақатын терең сезінесіз. Қосымша не үйренесіз? Ауыл өмірінің шынайы көріністері, қатыгездік пен оның психологиялық салдары, жауапкершілік, мейірім, тәрбиенің маңызы, қоғам мен жеке адам арасындағы этикалық қатынас, қазіргі қоғаммен байланысы қандай? Бүгінде қатыгездік кейде қауіпті нәрседей қабылданады. Әлеуметтік желілердегі зорлықты көру, жануарларға зәбір көрсету, балалардың ойын арқылы зұлымдыққа еліктеуі, бұл бәрі қарға әңгімесінде қозғалған тақырыптармен ұштасады. Шығарма бізді ішкі ар ұждармен бетпе-бет әкеледі.